Армысыздар, эфирде Жетісу облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда Мадина Мұратбекқызы, сурт аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Қытай Халық Республикасына мемлекеттік сапармен барды. Сапар аясында мемлекет басшысы Қытай Халық Республикасы төрағасы Си Цзиньпинмен келіссөз жүргізді. Кездесу барысында екі ел арасындағы стратегиялық серіктестікті одан әрі нығайту, сауда және экономика, инвестиция, көлік-логистика, энергетика салаларындағы ынтымақтастықты кеңейту, сондай-ақ мәдени-гуманитарлық байланыстарды тереңдету мәселелері қарастырылды. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың Қытай Халық Республикасына мемлекеттік сапар аясында 23 құжатқа қол қойылды. Президент 18 мамырда Қытайдың ең ірі компанияларының басшыларымен кездеседі және мемлекеттік сапар аясында бірқатар шара өткізеді. Сондай-ақ Сиань қаласындағы құрғақ портта Қазақстанның логистика орталығының іргетасын қалау рәсіміне, ал 19 мамырда Орталық Азия Қытай саммитіне қатысады. Сонымен қатар президент еліміздің Сиань қаласындағы бас консулдығына салтанатты түрде ашылу рәсіміне барады. Деп жоспарланып отыр. Жетісу облысында кәмелет жасқа толмағандар арасында қылмыстар жиілеп кетті. Жыл басынан бері 23 құқық бұзушылық тіркелген. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда сәл өсіпті. Өскелең ұрпақты тәрбиелеу мәселесі облыстық қоғамдық кеңестің кезекті отырысында қаралды. Жиынға жұмыспен қамтуды үйлестіру және құзырлы орган өкілдері мен денсаулық сақтау, білім беру басқармаларының, сондай-ақ түрлі үкіметтік емес ұйымдардың басшылары қатысты. Спикерлердің айтуынша, бүгінде балалардың бос уақытына бейқам қарамау қажет. Керісінше, өздеріне пайдалы іспен айналысуға мүмкіндік жасау керек дейді. Сонымен қатар жазғы кезеңде оқушылардың пайдалы демалысын қамтамасыз ету, сауықтыру және мектеп жанындағы лагерге жіберу. Биылғы жылы жазғы демалыспен оқушылардың 85% қамтылады деп жоспарлануда. Сондай-ақ кеңесте ерекше қажеттіліктері бар адамдардың проблемалары қаралды. Бүгінде Жетісу облысында 23 мың мүгедек адам тұрады, оның 3 мыңы балалар. Жалпы мұндай азаматтарды оңалтуға ағымдағы жылы жергілікті бюджеттен 4 миллиард теңге бөлінді. Олар үшін қалалар мен аудандарда инватакси қызметтері көрсетіледі. Бұдан бөлек облыста инклюзивті білім беруді енгізу бойынша жобалар іске асырылып жатыр. Жыл соңына дейін 18 жасқа дейінгі балаларға арналған жартылай стационарлық орталықтар ашу жоспарланып отыр. Бүгінгі облыстық қоғамдық кеңес мүшелері мен аталған санаттағы азаматтардың мәселелерін қарайтын боламыз. Әрбір мүгедектігі бар азаматтардың жүріп тұруына ыңғайлы, яғни әлеуметтік нысандарды бейімдеу, яғни адаптация дейміз. Одан бөлік инклюзивті қоғамға құру, яғни мүгедектігі бар балалардың үйде отырған ол кісілерге балабақша ұйымдастыру. Сонымен қатар кейбір біздің сыртқа шығамайтын балаларымыз бар, соларға үйде білім беру жүйесін ұйымдастыру. Мемлекеттік қызметке тұру оңайлатылуы мүмкін. Үміткерлер бұрын 9 заңнан тест тапсыратын. Енді 5 заң бойынша қысқарту жоспарда. Бұл туралы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы Дархан Жазықбаев мәлім етті. Кандидат мемлекеттік қызметке орналасу үшін тест тапсырады. Бұрын барлығы тест қиын, сұрақтары ауыр деп айтатын. Біз қазіргі таңда тестілеудің сұрақтарын қысқартып жатырмыз. Мысалы, қазір емтиханды 9 заң жобасынан тапсыру керек болса, алдағы уақытта оның санын 4-ке дейін қысқартсақ деп отырмыз. Оның орнына біз адами қасиеттер, қабілет пен құндылықтарды анықтау сияқты тетіктерді енгіземіз деп жоспарларымен бөлісті агенттік төрағасы. Айта кетелік, биыл наурыз айынан бастап 5 мемлекеттік органға қызметкерлерді қабылдау онлайн жүргізіліп жатыр. Осы аралықта онлайн процедуралар арқылы жұмысқа бір адам ғана қабылданыпты. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі әлеуметтік кодекс шеңберінде еңбек қызметінің 4 жаңа режимін бекітті. Айта кетелік, бұл бүгін бірге жұмысқа орналасу, яки бір жұмысқа 2 жұмысшыны қабылдау үрдісі. Мысалы, денсаулық жағдайы, отбасылық міндеттері және басқа да дәлелді себептеріне байланысты жеке тұлға бір күннің жартысына ғана жұмыс істей алады. Енді жұмыс беруші екінші жартысына басқа адамды тартуға құқылы. Жылжымалы жұмыс кестесі жеке тұлғаларға аптаның әртүрлі
әртүрлі күндерінде, әртүрлі жұмыс ауысымымен, әрі әртүрлі ұзақтығымен жұмыс жасауға мүмкіндік тумақ. Сондай-ақ 4 күндік, 5 күндік және 6 күндік жұмыс аптасының кезектесу режимі. Бұл жұмыс кестесі қызметкердің өтініші бойынша белгіленуі мүмкін, бірақ жұмыс берушінің келісімі қажет. Жаңа режим қызметкерге жұмыс міндеттерін жеке және отбасылық қажеттіліктермен үйлестіруге мүмкіндік береді. Соңғысы платформалық жұмыспен қамту. Бұл негізі және қосымша жұмыспен қамтудың рөлін атқара алатын икемді жұмыс форматы. 4 режимде қосымша табыс алуға, жұмыспен қамтуды ұлғайтуға, еңбек ұтқырлығын арттыруға, сондай-ақ жұмыскерлердің еңбегін олардың және жеке қажеттіліктермен яки отбасы, оқу, еңбекке уақытша жарамсыздық, тағы басқа ұтымды ұштастыруға жағдай туғызады. Үндістанда жарғанаттан нипах вирусы тарауда, ал Канаданың Альберта провинциясында орман өрті күшеюде. Кезек жаһан жаңалықтарында. Үндістанда жарғанаттар нипах вирусын таратуда. Ғалымдар бұл жануарларды тырнап алған немесе тістеген тропикалық жемістерді жеу арқылы жұқтырылу мүмкін деп санайды. Бұл вирусқа қарсы вакцина жоқ, сондықтан ол табиғаттағы ең қауіпті қоздырғыштардың бірі болып тұр. Айта кетейік, Керала штатында жарғанаттардың 40-тан астам түрі бар. Бұл вирустың өлім деңгейі өте жоғары. Ол 70-ден 100%-ға дейін. Сондай-ақ адамнан адамға берілу жылдамдығы жоғары. COVID-19-дан бірнеше есе жоғары. Сондықтан біз бұл вирустың таралуына қарсы қатаң шаралар қабылдауымыз керек. Канаданың Альберта провинциясында орман өртімен күресуде жалын 95 000 гектар орманды жойып жіберді. Аймақ толықтай түтінге оранған жаппай орман өртінің болуына орай себеп болды. Себебі өңірде бірнеше апта 30 градус ыстық пен құбылмалы жел болған. Қазір тілсіз жауды ауыздықтауға 2500 құтқарушы жұмылдырылған. Таралу қаупіне байланысты 30 000-нан астам адам үйлерін уақытша тастап кетті. Аризона штатында жүздеген мигранттар түнде шекарадан өтуде. Онда АҚШ-қа көшкісі келетіндер ұзын сонар кезекке тұрған. Естеріңізге сала кетейік, елде 11 мамырда 42-ші бөлім деп аталатын шектеулердің қолданылу мерзімі аяқталды. Осыған байланысты Колумбия, Гондурас және басқа да елдердің тұрғындары АҚШ-қа ағылды. Шекараны заңсыз кесіп өту аясында ұсталу саны да өсті. Олардың жалпы саны 2 күнде 10 мыңнан асты. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Шалқар Нұрмұхамбет, Мадина Мұратбекқызы, Жетісу арнасы. Өткенге тағзым, батырға құрмет, ұрпаққа міндет. Ескелді ауданына қарасты Шұбар ауылының тұрғындары Ұлы Отан соғысының майдангері, Кеңес одағының батыры Матай Байысовтың 120 жылдығына арнап еске алу рәсімін өткізді. Салтанатты шара ауқымды болды. Батырдың бюстіне гүл шоқтарын қойып, әскери оркестр ұжымның үнімен шеру өтіп, отшашу ұйымдастырылды. Екінші дүниежілік Ұлы Отан соғысына қазақ жерінен 1 миллион 200 мыңға жуық сарбаз аттанып, 500-і Кеңес одағының батыры атанды. Соның бірі Ескелді ауданының тумасы Матай Байысов. 1942 жылы Талдықорған комиссариатынан әскери қатарына шақырылып, 136-шы атқыштар дивизиясында болған. Майдан алаңында ерлігімен көзге түсіп, бөлімше командиріне дейін өскен. Осы бөлімше командир болып жүріп, Украинадағы Киев облысы Обходное ауылындағы Черняхов деген ауыл үшін күресте үлкен ерлікпен қаза тауып, кейін жоғары КСРО президиумының 1944 жылы қаулысымен Кеңес одағының батыры атағы берілген. Бүгін осы атамыздың негізі жатқан жері Черняхов ауылында, Украинада. Бұл кісіге сол мектепте арнайы бұрыш орнатылған, бүгінге дейін бар әлі, сол жақтың оқушыларымен, балаларымен әлі хат алысып тұрады, ұрпақтар сөйлесіп тұрады, уақытта да шаралар аталып өтіп тұрады. Мектеп оқушыларының әскери шеруінен кейін мәдениет үйінде тұрғындарға арнап кескілескен ұрыс алаңындағы оқиғалардан қойылым ұйымдастырылды. Артынан концерттік бағдарламаға ұласты. Бүгінгі салтанатты шараға ел үшін ерлік еткен есіл ердің ұрпақтары да келді. Матай Байысовтың жалғыз ұлынан тараған немере қызы ел алдында сөз сөйлеп алғысын білдірді. Ер есімді ел есінде дегенде, атамыздың өзі өлсе де Матай деген есімі ешқашан өлмейді, өшпейді. Осы атамыздың герой атағын алғанына мақтан тұтамыз әрқашанда. Украинада Черняхов селосында қаза тауып, со жақта жерленген 80 жылдар әкемнің тірісінде өзі барып, құран оқытылған.
жена осы отан соғысында елім деп жерім деп жан тапсырған ата бабаларымыз ешқашан ешкім ұмытылмау керек. Нұржан Қасаболат, Мәди Байбосын, Жетісу арнасы. 18 мамыр халықаралық музей күні. Осыған орай бүгін Мұхамеджан Танышбаев атындағы музейінде музей тарихи құндылықтардың ортасы атты мерекелік шара өтті. Оған мәдениет саласының қызметкерлері, студенттер және арнайы шақырылған қонақтар қатысты. Мерейлі мерекеге куә болып қайтқан әріптесім Шалқар Нұрмұхамбет тарқатсын. Атаулы мереке осымен 46-шы рет тойланып отыр. Алғаш рет бұл мерам Халықаралық музей кеңесінің шешімімен 1977 жылдың 18 мамырында аталып өтті. Әлемнің 100-ден астам мемлекеті мереке ретінде бекітті. Ғасырдан ғасырға таңбасымен табы қалған жәдігерлерді сақтап, оларды ғылыми тұрғыда зерттеу жолында музей мамандарының еңбегі зор. Баға жетпес мұраларды дәріптей отырып, ұлттық құндылықтарды кейін ұрпаққа насихаттап келеді. Ал 1974 жылы іргетасы қаланған Мұхамеджан Тынышбаев атындағы музейіне келушілер қатары жыл санап артып келеді. Бұған себеп тарихи жәдігерлердің көптеп қойылуы дейді мекеме басшылығы. Айта кету керек, бүгінде мәдени ошақта 25 мыңнан аса экспонат келушілер назарына ұсынылған. Музей дегеніміз ол ескі мұраларды жинап, сақтап, зерттеп, көпшілікке насихаттайтын бірден бір мекемелердің бірі болып саналады. Қоғаммен байланыста жұмыс жасаймыз. Көбінесе білім беру мекемелерінен бізге көптеп келеді. Музейлерде тақырыптық экскурсиялар ұйымдастырамыз. Оқу білім беру мекемелерінде дәрістер оқимыз. Түрлі тақырыптарда жылжымалы көрмелер ұйымдастырамыз. Осыларды таныстыра отырып, музейде осы Жетісу өлкесінің тарихы және осы өлкеден шыққан белгілі тұлғаларымыздың өмір жолын бейнелейтін құнды мұраларымыз сақталған. Жылына енді музейге шамамен айтқанда 10 мыңнан астам, кейде 10-12 мыңға жуық келушілеріміз бар. Ұйымдастырушылар мереке қарсаңында өз филиалдар арасында үздік музейлік жоба байқауын ұйымдастырыпты. Негізгі мақсат – тәжірибе алмаса отырып музейісін жандандыруға бағытталған. Яғни, әр музей мамандары жобаларын ұсыныпты. Бүгінгі шарада үздіктері марапатталды. Нәтижесіне келер болсақ, жүлделі үшінші орын Мұқан Төлебаев мемориалды музейінің қызметкеріне бұйырса, екінші орынды Қабанбай Батыр атындағы тарихи өлкетану музейінің меңгерушісі иеленді. Бірінші орында Ілияс Жансүгіров атындағы әдеби музейінің ғылыми қызметкер алды. Ал бас жүлдені Жаркент мешіті, Сәулет көркемөнер музейінің қорсақтаушысы Көркем Рахымғалиева қанжығасына байлады. Жаркент мешіті Сәулет көркемөнер музейінің атынан негізі жалпы жәдігер бала қолымен деген тақырыптағы жобаны ұсынып отырмыз. Бұл жобаның мақсаты сол балаларға музейдегі жәдігерлер атап айтатын болсақ, кілем, сырмақ басу, жіберу сияқты жәдігерлерді таныстыра отырып, балаларға сол заттардың жасалу жолын үйрету болды. Әрине енді менің еңбегім бағаланып, биіктен көріп жатқаным өте қуаныштымын. Әрқашанда осындай биіктерден көрініп, облыс бойынша ғана емес, республика, әлем бойынша таныту деген үлкен жоба мақсаттарымыз бар. 18 мамыр халықаралық музей күнімен барша музей қызметкерлерін құттықтаймын. Барлығына тек қана творчестволық табыс тілеп, мол бақыт тілеймін. Шара соңы экскурсиямен жалғасты. Жиылғандар музейдің әрбір бөлмелеріне кіріп, тарихи жәдігерлердің әрқайсысымен танысты. Сондай-ақ шаһардағы сауда үйлерінде қойылған жылан, тотықыз, тасбақа сынды жануарлар халық назарына ұсынылды. Шалқар Нұрмұхамбет, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Суға жүзуден үздіктер анықталды. Естеріңізде болса, өткен аптада Талдықорған орталық бассейнінде есту қабілеті зақымдалған жасөспірімдер, жастар және ересектер арасында чемпионат басталған. Оған республиканың 12 облысынан 100-ден аса спортшы қатысты. Үш күндік жарыста олар жас ерекшеліктеріне қарай еркін стильде 50, баттерфлай 50, барыс 100, шалқалап 100 және аралас эстафета бойынша 100 метрде бақтарын сынады. Жарыс қорытындысы бойынша Қарағанды, Алматы, Ақтөбе, Шымкент, Тараз қалаларынан келген атлеттер үздік танылды. Енді олар Аргентина қаласында өтетін жарыста ел намысын қорғайды. Жеңіске деген сенімдері зор. Айта кету керек, бұл спорт түрі 1924 жылы Паралимпиада ойындарында болып, 2006 жылдан бері жеке дара өткізіліп келеді. Осының арқасында өткен жылдарға қарағанда еліміз бойынша жүзу спортында даму байқалған дейді мамандар.
Мен Тараз қаласынан келдім. Бүгін Талдықорғанда өткен жарыста жеңіске жеттім. Енді әлемдік жарысқа барамыз. Мен жеңіспен келетініме сенімдімін. Осы орайда бапкеріме алғысымды айтам. Бізді жақсы жаттықтырды. Үлкен рахмет. Салауатты отбасы, салауатты ұлт. Халықаралық отбасы мереке күнін жетісулықтарда атап өтті. Бүгін Талдықорғанда жастар мен жасөспірімдер арасында спортты дамыту мақсатында отбасылық эстафеталық марафон ұйымдастырылды. Шара барысында ата-аналар мен балалар түрлі спорт түрлерінен өз арасынға түсті. Бүгінгі марафонға аудан және Талдықорған қаласынан жалпы 13 жас отбасы қатысты. Олар өзара 5 түрлі спорт түрінен сынға түсті. Ұйымдастырылған шараның мақсаты отбасылық құндылықтарды дәріптеу, бұқаралық спорт түрлерді насихаттау. Жас өспірімдерді спортқа баулып, салауатты ұлтты қалыптастыру. Біздің енді бүгінгі таңдап алған шарамыз бұл салауатты өмір салтын қалыптастыру, бала мен ананың денсаулығы, оны жақсарту, нығайту. Сол мен қатар бүгінгі шара, мен ойымша, бүкіл мына отбасын біріктіретін, оның денсаулығын нығайтатын үлкен бір спорттық шара деп отыр. Мереке сәтімен өтті. Айнала шаттыққа көтеріңкі көңіл күйге толы болды. Әр отбасы топтық сайыста бір кісідей атсалысып, жарысып жатты. Балаларға дейін сайыстың не екенін түсініп, әулеттері үшін намысқа тырысып бақты. Жүгіру секіруден ата-аналардан кем түспеді. Салауатты өмір салтына деген бұл жақсы қадам деп ойлаймын. Әрбір адам өзінің денсаулығын күту үшін спортпен айналысу керек деп мен өзім ойлаймын. Бұл және отбасындағы жаңағыдай қарым-қатынас жақсартады деп ойлаймын. Жаңағыдай бір-бірімен жарыс кезінде ұйымшылдықты, бірлікті сондай талап ететін жарыс. Бір-бірімізге жаңағыдай түсіністікпен қарап, бір-бірімізге жаңағыдай поддержка беріп, сондай жағынан өте жақсы. Дүбірлі доданың жеңімпаздарын анықтау кезінде ұпайлары тең түскен 4 команда арасында қосымша баскетбол добын себетке лақтыру жарысы өткізілді. Нәтижесінде бірінші орын Тұран, екінші орын Болашақ, үшінші орынды Жайпақ отбасылық топтары иеленді. Артынша бағалы сыйлықтар мен диплом және медальдар табысталды. Нұржан Қасаболат, Мәдибай Болсонов, Жетісу арнасы. Қазақстандық параспортшылар жүзуден Германияда өтіп жатқан халықаралық чемпионатта үздік нәтиже көрсетті. 9 медальға қол жеткізді. Қос бірдей отандасымыз рекорд жаңартты. Сонымен қатар Латвияда шайбалы хоккейден әлем чемпионаты өтіп жатыр. Қазақстандық жігіттер Швейцариямен кездесті. Берлинде әлемнің 50 елінен 200-ден аса параспорт жиналды. Бұл жүзуден 37-ші рет өтіп жатқан халықаралық пара чемпионат. Қазақстанның намысын 9 спортшы қорғады. Олардың қатарындағы Алена Дубинина мен Сергей Кинин жаңа рекорд орнатты. Жалпы командалық есепте біздің спортшылар 9 медаль еншіледі. Отандастарымыз эстафетада да ерекшеленіп, күміш және қола жүлдемен марапатталды. Спортшыларымыз алдағы күзде Қытайдың Ханчжоу қаласында өтетін Азия паралимпиада ойындарына қатысып, одан да үлкен нәтижеге қол жеткізді. Заманда Қазақстан хоккейшілері әлемдік элитадағы мықтылардың қатарынан орын іздейтін, тіпті Европаның азулы командаларына тойтарыс беріп, өзгесін ірі есеппен ұтып жататын. Қазір жағдай басқаша. Биылғы әлем чемпионатында отандық хоккейдің түлектері жиналды. Әзірге жігіттеріміз Норвегияны жеңгенімен Чехияға есе жіберді. Өткен түні Қазақстан құрамасы Швейцариямен кездесті. Ригадағы матч 5-0 есебімен аяқталды қарсыластар пайдасына. Ғалым Мәмбеталиевтің шәкірттері келесі ойынын Канадамен өткізеді. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай, Жетісу арнасы қосулы болсын.